Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұртілек, және біздің жаңа видеомызға қош келдіңдер. Бұл видеода, достар, біз деген мына Brawl Pass бар, осы Brawl Pass'тан сундуктарды ашатын боламыз. Қараңыздар, менде ровно 20 сундук бар бізде және 30 уровеньде бір мега ящик және 40 уровеньде тағы бір мега ящик, осыларды ашатын боламыз, достар. 20 ящик және мен деген қазір мына жерде 49, қазір міне 49 гемға бір мега ящик тұр. Осы мега ящикті қазір сатып алатын боламын, достар. Сондықтан видеоның соңына дейін көрулеріңізді сұраймын, өте қызық болып шығады деген ойдамын. Сондықтан видеоның соңына дейін көреміз және ал олай болса, біз видеомызды бастаймыз. Кеттік! Ал, достар, уже біздің видеомызды бастаймыз. Міне, қараңыздар, бізде уже 20 сундук бар деп сіздерге айтып кеттім. Так, уже біз деген мына жерде сундуктарды аша береміз. Дайынсыздар ма? Және, достар, каналға тіркеліп, мына қызыл кнопканы серіліп кетіңдер және колокольчикті да басып кетіңдер, лайктарыңды да басып кетіңдер. Және, достар, менде екінші канал бар, достар. Давайте сол екінші каналға тіркеліп кетейік. Мен ол жерде только челлендждер, влогтар, әртүрлі қызық қызық видеолар түсіремін, достар. Давайте, егер менің түрімді көргілеріңіз келсе, давайте сол жерге, екінші каналға тіркеліп кетейік, достар. Ссылкасы описанияда. Давайте, мен сіздерге сенемін, давай сол жерде активті көтеріп тастайық. Және, достар, мен деген сіздерге кім бар, кім жоқ екенін соны көрсетуді ұмытып кетіппін. Қараңыздар, вот бізде өткен видеода Бея мен Пайпер түсті. Мен әлі бұлармен вообще ойнаған да жоқпын, достар. Так, мыналарды прокачать ете салайық. Уже міне, 22 боец және бізге екі эпик, бір, екі, үш, төрт, бес, алты мифик, төрт лего, екі хроматический боец керек, достар. Давайте осы видеода біз деген легендаркаларды түсіріп көрейік. Ол үшін, әрине, сіздердің лайктарыңыз керек, достар. Давайте лайктарыңды басып отырыңыздар, мен сіздерге сенемін. Так, бізде уже 21-ден бастық та, уже үш ящик аштық, үшеуінде де ешнәрсе түскен жоқ, достар. Егер бізге қазір бір боец түссе, біздің магазинде бір жаңа 49 гем бар ғой, сол 49 гемге бір сүмді, бір мега ящик сатып аламыз. Ал егер ешкім тоқта, егер біреу түссе, біз деген сатып аламыз мега ящикті. Ал егер біреу түссе, бұл кезде сатып алмаймыз, достар. Давайте, если что, лайктарыңды басып отыра беріңіздер, каналға тіркеліп. Так, 53 монета. Е мое, бізге мына жерде бір болып, мына жерде жанып тұру керек. Так, пем, ха, нормально. Яғни енді өте нормально емес, енді нормально ғой. Так, уже бізде большой ящиктен де ешкім о, кәдімгі ящиктен де түспей жатыр. Так, енді большой ящик. Так, бір, екі, үш, дайынсыздар ма? Фу, 80. Мә, ешкім түспейді. Аха, ешкім түспейді, жарайды. Так, достар, уже бізде мына жері мега ящик. Давайте осы мега ящикте біз деген легендаркалы дегендерді түсіріп көрейік, достар. Давайте, бір, екі, үш. Ху, достар, қараңыздар, қараңыздар, бізде шесть предмет түсті. Қараңыздар, вот. Давайте ойланып көрейік, бізде гаджет дегендер керек па екен, а? Е, бізге либо эпик, либо мифик, либо лего, либо хроматическийлар түседі, достар. Давайте каналға тіркеліп кетіңдер, комментарийға кім түсуі мүмкін, достар. Давайте соны да көрейік, достар, кім дұрыс табады екен. Меніңше, мифик сияқты. Давайте, әйтеуір гаджет дегендер болмаса екен. Давай, бір, екі, үш. Блин, ё-моё, достар, Покоға гаджет, ё-моё. Ах, жалко. Жарайды, достар, қазір мен деген мына жерде шансқа сіздерге көрсетіп жіберейін. Қараңыздар, вот бізде эпикқа 5754, 624, легендаркаға 0 1161, достар. Давайте енді шанс өте бізде жақсы, достар. Так, достар, уже біз деген мына жерде большой ящиктерді ашамыз. Так, достар, уже біз деген міне сундуктарды ашып жатырмыз. Міне, уже бізде большой ящик. Давайте, и 52. А, ё-моё, 52 монетадан бізге ешкім түспей қалды. Енді біз деген кімді прокачать ете аламыз? Давай Беяны прокачать ете алады екенбіз. Давай Розаны прокачать етеміз. Мынаған, Рикоға гаджет түседі ғой да. Маған гаджет түссе, ё-моё, ұнамайды бар ғой. Так, бізге уже гаджеттер керек пе екен? Ё-моё, тағы бізге біреуге гаджет керек екен, достар. Давайте, кімге түсуі мүмкін? Так, Шеллиде бар, Нитада бар, Кольтта жоқ. Ё-моё, Кольтқа түсуі мүмкін, Джессиға, Брокқа, Эль Примоға. Короче, достар, көбісіне бізге гаджет керек екен. Ё-моё, ё-моё, уже бізге Аз сундук қалды, достар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сундук қалыпты, достар. Давайте, жеті сундуктан бізге бір мощный бір персонаж түсу керек қой бізге. 48, ё, гаджет, ё, байқамай қалдым, мына жанып тұрғанын көрмей қалдым. Бірақ бізге сонда да гаджет түсті, мына Карл дегенге. Так, біз деген уже 10 гемді аламыз, уже біз 76 гем. Давайте, осы видеода біз біреуді түсіріп көрейікші, өтініш. Давай, бәу, 51. Аха, 51-де ешкім түспей қалды, достар. Уже бізде последний үш сундук қалды, достар. Ё мое, большой ящиктен енді бізге түсу, большой ящиктен шанс кішкене азырақ. Большой ящик и 30 монета, 52. Ага, конечно. Давайте, достар, мына мега ящиктен бізге жеті предмет түссе екен, достар. Маған ешқашан да жеті предмет деген мүлде түсіп көрмеген. Давайте, көрейік. Ал может, уже жеті предмет түсіп қалуы мүмкін десе, бірақ әйтеуір бес болмаса екен. Бір, ё мое, бірден, достар, мына предметқа қараймыз ба, предметқа қараймыз ба біз деген бірден. Так. Уже біз деген Беяны жақсы прокачать етіп жатырмыз, уже бесінші уровеньде. Так, достар, уже дайынсыздар ма? Мен деген мына жерде большой мега ящикті сатып алатын боламын. Қараңыздар, легендаркаға шанс өте күшті, 1211, достар. Енді шанс деген өте жақсы. Давайте, енді осыны ашып көреміз, осыны қазір ашып көретін боламыз. Так, достар, уже біздегі мына жерден мега ящик сатып аламыз. Давайте, и 49 гемге. О, все, сатып алдық. Енді бізде короче, сатып алынды ғой. Жми, жми деп тұр. Давайте, каналға тіркелдік па, достар? Мен сіздерге сенемін. Давайте, лайк, подписка. И ё мое, бес предмет түсіп қалған ба? Все, достар, уже бізде барлық сундуктар бітті. Міне, Бравл Пасста да бітті, қараңыздар. Вот, 27 монета қалды. Және Путь к славеда да бізде ешнәрсе жоқ, достар. Қарай, міне, большой ящик, мега ящикті біз өткен видеода ашып тастадық, достар. Міне, көріп отырсыздар, менде ешқандай Путь к славеда ешнәрсе жоқ. Вот, достар, осындай видео болып шықты. Және комментарийға алда қандай видео көргілеріңіз келеді, соны жазып кетіңіздер. Мен комментарийдің барлықтарын оқимын, достар. Және менің екінші каналыма тіркеліп кетейік, ол жерде өте күшті видеолар шығып жатыр, достар. Давайте, міне, осы жердегі видеолар қарап кетейік. Короче, сендер болған мен, Нұртілек. Аман сау болыңдар, давайте.